Бұл кәсіппен әр қазақ айналыса алмайды. Бірақ еңбек ептілікті сүйет деген сөз бар біздің елде. Шеберді шеге қағысынан таны дейтін тәмсілді терең түсінетін халық бұл өнерге жақын жандарын үнемі баулып, бағыттап отырған. Сондықтан бұл кәсіп ғасырлар үшін ең көне, қазіргі заман үшін ескірмес жаңа табыстың көзі. Атадан балаға мирас болу, ұрпақтан ұрпаққа үйрету. Жалпы қазақтың жалғасы үзілмейтін бір кәсібі бар десек, ол осындай зергерлік өнер. Бұрынғының зергерлері күнкөріс үшін жұмыс жасайтын, ал бүгінгінің ең мықты зергерлері миллионер. Ассаламу алейкум көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін ең көне өнерді елеулі табыс көзіне айналдырып отырған жандардың еңбегіне куә боламыз. Бұл жігіттің есімі Абзал. Алаш деген атты арқалап алып, зергерлік өнердің ойғырын кезіп жүрген ізденімпаз. Қысқаша айтсақ, ол зергер, ал толық таныстырсақ кәдімгі кәсіпкер. Біз бүгін оның сол екінші қырына тоқталамыз. Мектеп кезінде сол ағаштан кішкентай брелоктар жасап, белгі сатып, тапсырыстар келетін ол кезде, жаңағыдай интернет деген жоқ. Ауылдың бір-бірінен естіп, іздеп келіп менен алатын да. Сөйтіп, кәсіпкер боламын деп таңдаған жоқпын бұл мамандықты. Сол өзім жүрек қалауым болды. Қазақ ұлттық педагогикалық университетке түсіп, сол жерде осы мамандықты 4 жыл оқыдық. Сурет салдық, ой өрнекті зерттеп, сонымен қатар басқа да салалар, керамика, металл, ағаш деген сияқты. Барлық өзіме керекті, өзім жаным қалайтын нәрселерді сол жерден көріп, үйреніп, осы зергерлікті таңдадым соңында. Иә, бұл қанмен келетін өнер шығар. Ертелеу заманда бір қыздың жасауын жасап, бір үйір жыл қалған зергер ұсталар болған. Жомарттығымен танылған байлар өзіне ұнаған затын жасаған зергерге 1000 қойға дейін беретін болған. Ал бүгінгі күнше, мықты зергер болсаң ақшаң көп. Бәсекеге ілесуді үйренсең, бұл кәдімгі бизнес. Мен басында үйрену қиындау болды. 6 ай, 5 ай кәдімгі таза қатты қиналдым. Айлығың жетпейді. Ол кезде жаңадан үйленіп жатқан кезім болған. Одан кейін жаңа тәжірибем де аз болды. Тапсырыс берушілер аз деген сияқты. Сол жағынан қиналып, біраз тастап кете жаздаған кездерім болды. Зергерлік емес, кез келген салаға кірсең де әрқайсысының өзінің қиындығы болады. Соны жеңе білу керек. Сәл қиналып кеткен кезде тастап кетпеу керек. Енді зергерлік кәсіптің табысына тоқталайық. Алдымен алтын мен күмістің нарықтағы бағасын есептеп алайық. Күмістер осы Алматы қаласында бірнеше жерде сатылады. Жаңа таза күйінде 99% таза күміс. Оның бағасы қазір 170-180 теңгенің арасында болады. Алған жерге байланысты. Алтынның грамы қазір 12 мың теңге мөлшерімен. Таза алтын. Және де оның пробалары бар ғой, сынамалары. 585-750 деген сияқты. 585-ші сынамалы алтындар 7200-ден болады. Шикізат ретінде. Пробасы, жаңағы сынамасы жоғарылаған сайын бағалары қосыла береді. Күмістің грамы 180 теңге дейік. 100 грамм күміс алсаңыз 18 мың теңге шығындаласыз. 100 грамм күмістен ұлттық нақышта бедерленген 10 сақина жасауға болады. Әр сақинаны орта есеппен 15 мың теңгеден есептеңіз. Сонда сіз 18 мың теңге шығын шығарып, 150 мың теңге кіріс кіргізесіз. Ал егер сіз көбірек күміс алып, қосымша алтынмен жұмыс істесеңіз, табыс еселене түсетіні даусыз. Көбінесе күмістің материалын есептемеймін. Оның жұмысын есептеймін. Кеткен уақытын және жұмысының қиындығына байланысты бағасын айтамын. Материалын есептемеймін десем де болады мүлдем. Енді алтын болса басқаша. Алтында уже алған грамын есептейсің. Оның материалдың бағасын бөлек, жаңа күміс сияқты жұмысының бағасын бөлек есептейсің. Ол да сол қиындығына байланысты. Табысы енді мысалға кейбір жұмыстар болады, 5-6 грамм кетеді күміс. Бірақ бағасы 20 мың болуы мүмкін, 15 мың болуы мүмкін. Ол жаңағы жұмысының қиындығына байланысты. Ал материалын есептесең 15-20 мыңға
көп күміс алуға болады. Абзалдың жасының 20-ға толмағанын, ал мақсаттарының нақтыланғанын ескерсек, біраз жылдардан соң қазақ қоғамындағы ең дәулетті зергер болып шыға келуі бек мүмкін. Аллам соған жеткізсін дейік. Және бұл кәсіпті бастап кетсем деп жүрген жандарға қандай құрал-жабдықтардың керек екенін де айта кетейік. Зергерге ең керек нәрселердің бірі жаңа металды ерітетін құрылғысы керек. Ферралка дейміз ғой. Содан кейін металды еріткеннен кейін таптайтын вальца дейді. Вальца керек. Содан кейін металды кезетін жаңа аралар, бұрғылар. Енді не бұрлым зергердің құрал-жабдықтар көп болған сайын өзіне жұмыс істеу жеңіл болады, оңай болады, жылдамырақ болады. Айтпақшы, 21-ші ғасырдың кәсібі жарнамасыз тұралап қалатынын білесіздер. Зергерлік өнерге жарнама жасау оңай. Әлеуметтік желі арқылы халықты бірден қызықтырып әкетуге болатын кәсіп бұл. Себебі ұлттық өрнегі бар қолдан жасалған бұйым қаны қазақпын деп бүлкілдеп жатқан адамды бейжай қалдырмайтыны анық. Бірақ бұл істе қазақы өрнектің өзін орнымен қолдану керек дейді Абзал. Шетелдің зергерлерін көрдім. Оларда біздікінен сәл айырмашылық бар. Кейбіреулер бұл шетелдіктердің жаңағы қолдың ізі тұрған, қолмен жасалған, білініп тұрған нәрселерді қатты ұнатады. Сонымен бағалайды. Ал бізде байқағаным жаңағыдай қатты аккуратно жақсы жасалған жұмыстарды онша бағаламайды. Қазақ өрнекпен жасалатын бұйымдарға сұраныс өте зор қазір. Бірақ енді тым қазақ жаңа орнаменттерді көп шұпырлап берген болмады. Қаптаған оюмен жасалған бұйымдардың уже несі дәуірі өтті. Кін адамдар қазір модерн деген стильге соған қатты қызығады. Бір екі жерінде қазақы өрнектің элементтері бар. Жалпы жаңа современный европалық стильге жақынырақ сол жағына қызығады. Уақыттың жылдамдығын шырғып айтамыз. Жетпей, жеткізе алмай жүреміз. Оған үлкен себеп бар. Уақыт жету үшін замани техникаға ілесіп отыру керексің. Қазір 3D принтерлердің заманы. Кәдімгі балауызыңнан қалаған бұйымыңның 100%-дық көшірмесін құйып бере салады. Оның бағасы 2 миллион теңге тұратынын айта кетейік. Оған ақшаңыз жетпесе, Абзал сияқты алдыға мақсат қоя жылжыңыздар. Енді өзімнің авторлық бұйымдарымды жасап, көбейтіп, соларды сататын дүкен ашқым келеді. Және де осы елімізде талай зергерлер бар, мықты зергерлер бар. Солардың жұмыстарын барлығын біріктіріп, мықты зергерлердің жұмыстарын біріктіріп, сондай дүкен ашқым келеді. Алла бұйырса, ыңғай келіп жатса, тағы да қосымша құрал жабдықтар алып жатсам, осы мамандықты үйренуге ниеті бар жас жігіттерді, қыздарды өзімнің тәжірибеммен бөлісіп үйреткім келеді. Қазір де енді ұсыныстар келіп жатыр. Абзал, осынша уақытым бар, сен маған үйрете аласың ба, Алматыға келіп едің деп алыс жақтан келіп үйренгісі келетіндер бар. Бұл кәсіптің міндетті шығындарын айтайық. Орташа табыс табатын зергер үшін ай сайын алтын мен күмісті сатып алып отыруға, жалға алған ғимараттың ақысын төлеуге және коммуналдық төлемдерге орта есеппен 200 мың теңге керек. Ең тиімдісі, бұл кәсіпке үлкен орын керек емес. Бүгінгінің тілімен тарқатсақ, бір бұрыштағы бір бутикта жетеді. Бұл зергерлікті бағаламайды деген адамды ой болатын болса, ол қате. Өйткені кез келген бұйымның өзінің иесі болады. Кез келген зергердің өзінің аудиториясы болады. Соны алатын адамдар болады. Қымбат заказ істеп, қымбат тапсырыс жасасаң, оны алмай қалады деген ой болмау керек. Өйткені қымбат жасасаң, ол қымбатты да алатын адам бар. Сондықтан зергерліктен ешқандай пайда жоқ деген ой өте қате болады. Зергерлікті кәсіп деп қарағанымызбен түп тамыры тұнған шығармашылық емес пе? Шабыт шалқып тұрса, ең қиын деген эскиздің өзін бір күнде жасауға болады екен. Ал кейде аптаға созылып кетеді. Сондықтан бұл кәсіп үшін ең бірінші орнықты көңіл керек. Орайы келгенде білмей жүргендер үшін де бір нәрсе айтайық. Осыдан біраз жылдар бұрын қазақы неке сақиналары пайда болып, халық арасында хит өнімге айналып еді ғой. Соның авторы осы азамат Абзал болатын. Көбіне неке жүздеріне жас жұбайлар жатады, тапсырыс береді. Енді мені танытқан нәрсе сол негізі. Мен университетте оқып жүрген кезде сондай ой келіп,
осы қазақша бір неке жүзігін сызып көрейінші деп қарапайым өрнекті алып сызып көрдім. Сонымен әлеуметтік желіге салғам. Содан бастап елдер сұраныс бола бастады. Жантақтан ине жаңқадан түйме жасаған, немесе темірекетіл жаңқаға жан бітірген деп келетін тіркестер бар. Бұл біздің даланың шеберлеріне берілген ғасырлардың бағасы. Біле жүргеніміз артық болмайды ғой. Бағдарлама соңында зергер сөзінің этимологиясына тоқтала кетейік. Зер дегеніміз қымбат әшекей бұйымдарды жасайтын метал, яғни парс тілінде алтын дегенді білдіреді. Зер қадірін зергер білер деген сөз бар қазақта. Бұл аптаға айтайын дегеніміз осы болатын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.